Parlament meclisine 6 partiya ötti. Ortalık saylau komissiyası bugün saylaudın kortunsun jariladı. Bundan bölek komissiya törağası Nurlan Abdirov dauıs beru günü zañ buzğan 42 adamnıñ jawapqa tartılğanın aittı. Däl qazır meniñ astanalıq arıptesim Ayjan Şamşiddin meclis saylau boyunşa kortundı akparatta aytuğa dayın. Ayjan, osu saylauda dodağa tüsken 7 partiyanın arasında mandattar kalay bölündü? Қайырлы кеш, асыл орталық сайлау комиссиясы таратқан мәліметке сәйкес саяси додаға қатысқан 7 партияның 6-уы мәжіліске баратын болды. Ең көп дауыс жинаған, яғни сайлаушылардың 53,9% дауысын иемденген Аманат партиясына мәжіліс төрінен 40 орын беріледі. 8 мандатты ауыл партиясы еншілепті. Одан кейінгі 6 орынға Республика партиясының өкілдері жайғасады. Дәл осындай 6 мандат ақ жолдықтарға да бұйырды. Ал Қазақстан халықтық партиясы парламентке 5 мандатпен өтті. Жалпыұлттық социал-демократиялық партиясына мәжілістен бар жоғы 4 орын бұйырды. Ал Жасылдар партиясы байтақтың өкілдерін депутаттар арасынан бұл жолы көрмейміз, себебі олар шектік 5%-дық межеден аса алмаған. Бұл жолғы сайлаудағы өзгеріс барлығына қарсымын деген жауапты 248 мыңнан астам адам таңдаған екен, бірақ орталық сайлау комиссиясының төрағасының пікірінше, бюллетенде бұл жауапты таңдағандардың нәтижесі сайлау қорытындысына еш әсер етпейді. Тек санақ үшін қажет екен. Сонша адамдар келіп дауыс беріп, бәріне қарсымын деп, бәріне қарсымын деп беріп кетті. Ол бюллетенді білдірген емес. Бұл графа болмаған кезде қалай болды? Бәріне қарсымын деп өз қолымен жазатын, ондай бюллетен жарамсыз деп, жарамсыз деп. Көрдіңіз бе? Жарамсыз деп сондай дәрежеде өтті. А бұл жарамды бюллетен. Өйткені бәріне қарсым деген позициясы бар. Түсінікті. Айжан, ал бір мандатты округтерден өткен депутаттардың қатарында кімдер бар? Я, орталық сайлау комиссиясы бүгін бір мандатты жүйе бойынша сайланған 29 кандидаттың тізімінде ұсынды. Астана қаласынан Дәулет Тұрлыханов пен Дәулет Мұқаев, Алматыдан Ермұрат Бәпи, Ерлан Станбеков пен Бақытжан Базарбек, ал үшінші мегаполисіміз Шымкенттен Данабек Исабеков пен Болатбек Нәжмединұлы мәжілісмен болды. Бірнеше шақырылымда депутат болған тәжірибелі Нұртай Сәбилянов та Абай облысынан сайланды. Мен ертең жаңа депутаттар орталық сайлау комиссиясынан өз мандаттарын алады. Ал 29 наурызда, яғни сәрсенбі күні 8-ші шақырылым депутаттарының бірінші сессиясы өтеді. Айжан, сайлау кезінде заң бұзушылыққа жол берген қанша адам жазаланған? Я, асыл сайлау кезінде 40-тан астам заң бұзушылық тіркелген. Әлеуметтік желілерде сайлау учаскелерінде дауыс беру жәшіктеріне бірнеше бірдей бюллетенді бір адамның қатар салып жатқан видеолары таралды. Осы олқылыққа жол берген сайлау комиссиясының 19 мүшесі жұмыстан шеттетілген. Ал бас прокуратураның мәліметінше 7 учаскелік комиссия мүшесіне 25 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынған. 18 учаскелік комиссия мүшесі 110-шы бап, яғни азаматтарға басқа азаматтардың орнына дауыс беруге мүмкіндік жасау бабы бойынша жауапқа тартылған.